Арма, құрметті көрермендер! Менің Қазақстаным тележобасы алдағы жарты сағатта өздеріңізге көпұлтты Қазақстан қоғамындағы маңызды оқиғалар жайлы баяндайды. Әңгімеміздің негізгі арқауы Қазақстан халқы ассамблеясы мен этномәдени бірлестіктер өміріндегі қызықты жаңалықтар. Елге белгілі замандастарымызды толғандырған жайлар және Қазақстан мен өзге мемлекеттер арасында ғылым, мәдениет, білім беру саласындағы халықаралық ынтымақтастық. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Бұл менің Қазақстаным дейді Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі Владимир Шихытов. Айшықты оқиға. Алматыдағы Достық үйінде Қазақстан Республикасы ғылымына еңбегі сіңген қайраткер Рамазан Борукаевтың туғанына 120 жыл толуына орай еске алу кеші өтті. Ұлттық асхана. Өзбек халқының ұлттық тағамын дайындаймыз. Бүгін біз еліміздегі, сондай-ақ өзі туып өскен Алматы облысындағы этникааралық тұрақтылық пен ынтымақ бірлікті сақтау және дамыту мақсатындағы іс-шараларға белсене қатысатын азаматтық белсенділігі жоғары адам туралы айтамыз. Әңгіме Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі Владимир Шихытов туралы. Владимир Шихытовтың спортпен үзбей шұғылданып келе жатқанына талай жыл болды. Бала кезінде ағасы оны бокс секциясына ертіп әкелген еді. Онан бері де 50 жыл өтіпті. Ойлап қараса, ағасы сол кезде оның болашағына бағыт берген екен. Владимир Семенович кейін бокспен тек шұғылданып қоймай, осы спорт түрін зерттеуге ден қойды. Мектеп бітірген соң екінші рет талаптанып, Қазақ мемлекеттік дене тәрбиесі институтының бокс, ауыр атлетика және семсерлесу факультетіне оқуға түстім. Оқып жүргенде спортпен шұғылдандым, кейін ғылымға ден қойдым. Бізде биомеханика зертханасы болды. Онда өте қызықты зерттеу жұмыстары жүргізілетін. Модельдеу, әртүрлі қимылдардың алгоритмдерін есептеу бағыттары боксты дамытуға өте пайдалы. Біз осы бағытты зерттеу жұмыстарын жүргізуге арналған жаттығу құрылғыларын ойлап таптық. Бүкіл одақтық ғылыми конференцияларға қатыстық. Диплом жұмысын бокстағы соққы қимылдардың биомеханикалық ерекшеліктері тақырыбы бойынша қорғадым. Дипломдық жұмысын ойдағыдай қорғаған Владимир Шихытов кафедрада қалып оқытушы болып қызмет істеді. Анатомия және биомеханика пәнінен сабақ бере жүріп, ғылыми зерттеу жұмыстарынан да қол үзген жоқ. Содан бері 20 жыл өтті. Владимир Семеновичтің басқа қызметке ауысқанына да біраз уақыт болды. Әйтсе де ол әлі күнге дейін ұстаздарымен және бұрынғы әріптестерімен байланысын үзген жоқ. Когда проходили сборы, біз республикамыздың және басқа да елдердің спорттық командаларының жиыны өткенде тәжірибелік сынақтар мен зерттеулер жүргізіп, боксшыларға биодинамикалық сипаттама беретінбіз. Владимир Семенович осы іске белсене қатысты. Ол республикалық және бүкіл одақтық журналдарға 20-дан астам ғылыми мақала жариялады. Біз оған институттың спорттық және ғылыми жұмыстарын дамытуға сіңірген үлкен еңбегі үшін алғысымызды білдіреміз. Біз бокс туралы деректі фильмдерді жаздырып алып, соның арқасында спортшылардың техникалық-тактикалық шеберлігін Қазақстан спортшыларының халықаралық аренада, олимпиадалық ойындарда көрсеткен өнерін мұқият зерттедік. Кейін Владимир Семенович басқа салаға қызметке ауысты. Ал мен ол кісімен бірге бастаған жұмысымды әрі қарай жалғастырдым. 90-шы жылдардың аяғында Владимир Шихытов Қазақстандағы Сауд Арабиясы елшілігінің қауіпсіздік бөліміне жұмысқа тұрды. Жаңа жұмыстың арқасында араб халқының салт-дәстүрімен танысқан оның кейін Қазақстанда тұратын этностардың сан қырлы, бай мәдениетін зерттеп білуге деген қызығушылығы ояна бастады. Табиғатынан білімге құштар жан көп ұзамай қоғамдық қызметке араласты. Қазақстан халқы ассамблеясы 1995 жылдан бастап жұмыс істейді. Ал мен 1996 жылы Алматыда өткен Қазақстан халқы ассамблеясының сессиясына қонақ ретінде қатыстым. Сол кездің өзінде бұл құрылымның міндеті мен мақсатын терең ұғынып едім. Кейін ол өмірлік мұратым айналды.
1998 жылдан бастап республикамыздың қоғамдық өміріне белсене қатысуға күш салдым. Ал 2012 жылы Қазақстан Халқы Ассамблеясының құрамдас бір бөлігі Жетісу казактары одағына басшылық қызметке келдім. В Ассамблее Союз казаков Семиречья. 2017 жылы Владимир Шихотов Қазақстанның орыс және славян ұйымдары қауымдастығы Алматы бөлімшесінің төрағасы болып сайланды. Бұл қоғамдық құрылымның құрамына Жетісу казактары одағынан басқа Беларус және Украин этномәдени бірлестіктері, Алматы қаласының орыс қауымдастығы, Жетісу халық дәстүрлері қоғамдық бірлестігі, сондай-ақ Ирныхас осетин мәдени ағарту орталығы кіреді. Осы қоғамдық ұйымдар бірлесіп, қазақстандықтардың ынтымақ бірлігін, достығын нығайтуға бағытталған әр түрлі мәдени іс-шаралар өткізіп тұрады. Весь народ Казахстана, да, отмечаем Рождество. Қазақстан халқы Рождествоны, Пасханы, Құрбан айт мерекесін, Наурызды, Масленицаны атап өтеді. Бұл мерекелердің қайғайсында жанымызға жақын тұтамыз. Біз бір тұтас, толерантты мемлекетпіз. Бір шаңырақтың астында тұратын тілі басқа. Тілегі бір Қазақстан халқының бақытты өмір сүріп, үлкен биіктерді бағындыруға мүмкіндігі мол. Мемлекеттік тілді үйрену этномәдени бірлестіктердің алдында тұрған ең маңызды міндеттердің бірі дейді Владимир Шихотов. Орыс, славян және қазақ ұйымдары қауымдастығының мүшелері достық үйі жанындағы тіл үйрену курстарына барып жүр. Алдағы уақытта ұйымның кеңсесіне кәсіби педагогтарды шақырып, тіл үйрену сабақтарын жүйелі түрде өткізіп тұрмақпыз. Қазақ тілін білмейтін жастардың алысқа бару қиын дейді Шихотов. Қазақ халқының мәдениетін, салт-дәстүрі мен әдет-ғұрпын меңгергісі келетін аға буын өкілдері де мемлекеттік тілді білуі қажет. Владимир Семенович топтағы ең жауапкершілігі зор оқушы. Бірде бір сабақты жіберген емес, басқалардың да сабаққа үзбей қатысуын қадағалайды. Тіл үйренуге ол ерекше ықыласпен кірісті. Сабақта сұрақ қояды. Бұл сұрақтарға топпен бірге жауап беруге тырысамыз. Кенжесі Семен қашанда Владимир Шихотовтың жанында. Әкесінің қоғамдық қызметіне көмектесуге тырысып, Алматы қалалық жаңғыру жолы жастар қозғалысымен ынтымақтаса жұмыс істейді. Семен Владимир Семеновичтің бастамаларына қашанда қолдау көрсетіп келеді. Әкем қазіргі жастарға үлгі боларлық жан дейді ол. Ол спортты жақсы көретін, алға қойған мақсатын орындай білетін табанды, қажырлы адал жан. Әкемнің ең жақсы қасиеті адамдарға деген ілтипатында. Мен одан үлгі алам. Ол мен үшін өнеге мектебі. Менің де еліміздің дамуына атсалысып, қоғамдық істердің бел ортасында жүргім келеді. Елде болып жатқан жаңалықтарды қадағалап отырамын. Әйтсе де, соның бәрінен сырт қалмай, ел дамуына өз үлесімді қосқым келеді. Владимир Шихотов Алматы облысы Шелек ауылында дүниеге келді. Оның арғы ата-бабалары бұл жерге 1871 жылы қоныс тепкен екен. Анасы Таисия Ивановна өмір бойы ауылдағы нөмірі 22-ші дәріханада қызмет істеп, ауыл тұрғындарының құрметіне ие болған адал ақ көңіл жан. Адалдық, бір-біріне және айналасындағы адамдарға құрметпен қарау Шихотовтардың бойындағы ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан ізгі қасиет. Алдағы жылы 60-қа келеді екем. Осы жасқа келгенше не істедім, не бітірдім? Егер бірдеме бітірген болсам, сол істегендерімнің бәрі дұрыс па? Ол өз-өзіне іштей есеп беріп, жетістігі мен кемшілігін таразылайды. Сол кезде көпұлтты Қазақстан қоғамында ынтымақ мен бірліктен қымбат ештеңе жоқ екеніне тағы да көз жеткізеді. Сондықтан да ол қиындығы мен қызығы қатар жүретін өмір белесінде ел ынтымағының берік болуы үшін қызмет істеп келеді. Айшықты оқиға атты тұрақты айдарымызда біз Қазақстанның этномәдени бірлестіктеріндегі іс-шаралар жайлы, Қазақстан халқы ассамблеясының акциялары мен жаңа бастамалары және мәдениет, ғылым, білім салаларындағы халықаралық жобалар туралы білеміз. Біздің тілшілеріміз бұл жолы да ең қызықты жаңалықтармен таныстырады. Алматыдағы достық үйінде көрнекті ғалым, геология-минералогия ғылымдарының докторы Рамазан Борукаевтың туғанына 120 жыл толуына арналған кеш өтті. Іс-шараны Ирныхас осетин мәдени орталығы, қалалық қоғамдық бірлестігі және қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекемесі ұйымдастырды.
жиынға танымал ғалымдар, этномәдени бірлестіктердің өкілдері, оқытушылар және жоғары оқу орындарының студенттері қатысты. Ол Қазақстандағы геология ғылымының дамуына үлкен үлес қосты. Рамазан Бурукаев еліміздегі кен орындардың жай-күйін зерттеу мақсатында Қаныш Сәтбаев бастаған 8 адамнан тұратын топтың құрамында металлогениялық карта құрастыруға қатысты. Олардың сызбалары өздерінен кейінгі геологтардың Қазақстан жер қойнауы сырларына қанығуына, алдағы жұмыстардың бағыт-бағдарын айқындауына көмектесті. Осы карталар бойынша Менделеев жүйесіндегі элементтерді іздеп, кен шығатын жер аймақтарын зерттеді. Ал кейін сол жерлердегі кен өндіру жұмыстарын ұйымдастыруға ұйытқы болды. Осы зерттеу жұмыстары үшін команданың барлық мүшелері Лениндік сыйлықтың лауреаты атанды. Ал Борукаев бұған қоса Қазақстан Республикасы ғылымына еңбегі сіңген қайраткер атағына ие болды. Рамазан Асланбекұлы Борукаев 1899 жылы Солтүстік Осетияда дүниеге келді. Ленинград Тау-кен институтын бітіргеннен кейін жас маманды Қазақстан геология басқармасына жұмысқа жіберді. Өмірінің соңғы жылдарында ол Қазақ ССР ғылым академиясы геологиялық ғылымдар институтының директоры болып қызмет атқарды. Ол ғылыми зерттеу жұмыстарымен айналысқан кезінде көптеген жас геологтарға тәлімгер болды. Мен Рамазан Асланбекұлының шәкіртімін. 1954 жылдан бастап ол маған қарапайым ауыл баласын әкемдей қамқорлық көрсетті. Оқып жүргенде өндірістік тәжірибеден өтіп, сол кісіден тәлім тәрбие алдым. Кейін ол мені жұмысқа қабылдады. Біз Семей полигон аймағындағы жер қыртысын бірге зерттедік. Павлодар облысы даласын аралап, геология саласындағы халықаралық ынтымақтастықты дамытуға атсалыстық. Өзім қызмет еткен салада атқарған жұмысым жайлы кітап жаздым. Бұл кітапта Рамазан Борукаев жайлы көп естеліктер бар. Рамазан Асланбекұлының көп жақсылығын көрдім. Сол кісінің арқасында мен ауылдан шыққан бала академик дәрежесіне көтерілдім. Бүкіл әлемді араладым. Бүгінгі күні Қазақстанда мыңға жуық осетин этносының өкілі тұрады. Олардың ішінде үздік жетістіктерімен елімізді бүкіл әлемге танытқан жандар аз емес. Солардың бірі отандық геологияның дамуына өлшеусіз үлес қосып, өзі бастаған зерттеу жұмыстарын жалғастыратын шәкірттер тәрбиелеген көрнекті ғалым Рамазан Борукаев. Алматы экономика және статистика академиясы жанындағы Қазақстан халқы ассамблеясы орталығында жастар жылының ашылуына орай дөңгелек үстел өтті. Оған академия студенттері мен оқытушылары, Қазақстан халқы ассамблеясы мүшелері мен жаңғыру жолы жастар қозғалысының өкілдері қатысты. Бұл мемлекеттік бағдарламалар, түрлі бағдарламалар, бұл мысалы бізде осыдан 3 жыл бұрын ашылған ассамблея орталығы бар. Сол ассамблея орталығы бізде диалог алаңы. Осы диалог алаңында жаңағы қоғамдық келісім, әрине ассамблея хатшылығы солардың тікелей көмегінің арқасында жақсы-жақсы іс-шаралар өткізіліп жатады. Ол біздің ұлғи қонақтарымыз, мәдени орталықтардың басшылары. Барлық мәселелерді біз кітапханаға, электрондық сайтқа бәрін енгізуге тырысамыз. Кез келген мемлекеттік саясатты, яғни мемлекет саясатын жас академия қолдайды. Және де бүгінгі мемлекет тарапынан жасалынып жатқан, елбасының тарапынан жасалынып жатқан жастарды қолдау мәселесі бұл әрине қуантады. 10 проблема того, чтобы дойти. Инновациялар өте маңызды. Алайда дәстүрді де ұмытпауымыз керек. Заман ағымынан қалыспай, тезірек алға ұмтыламыз деп жүріп, түп тамырымыздан қол үзіп қалмауымыз керек екенін жастардың есіне салып отыруға тиіспіз. Бұл өте маңызды нәрсе. Бір уақытта маңызды көрінетін құндылықтардың орнын көп ұзамай, екіншісі ауыстыруы мүмкін. Ал ешқашан алмастыруға болмайтын мәңгілік адамгершілік құндылықтар бар. Біз кейде соны ұмытып кетіп жатамыз. Жастарымызға осыны түсіндіріп, сол бағытта тәрбие беруіміз керек. Дөңгелек үстелге қатысушылар 2019 жылдың 23 қаңтарында Астанада өткен жастар жылының ашылу рәсіміндегі елбасының сөзін талқылап, өз ойларын ортаға салды. Студенттер әсіресе елбасының Қазақстан жастарына әлеуметтік қолдау көрсетуге бағытталған нақты ұсыныстарын қуана қабылдады. Президенттің жұмыс істейтін жастарға арнап салынатын бюджеттік тұрғын үй құрылысын дамыту, жұмыспен қамту саясаты, отбасы институтын өркендету,
білім алудың қолжетімді болуы жөнінде айтқан сөздері олардың көңілінен шықты. Қазір орта мектептің жоғары сыныптарында жастарды отбасылық өмірге, ана және әке болуға дайындайтын жоба іске асырыла бастады. Бұл жобаны құптаймын. Өйткені жастардың көбі отбасылық өмірге дайын емес. Тіпті бұл жайлы сөйлесуге де қысылады. Сондай-ақ жас маман бағдарламасы жайлы да айтқым келеді. Осы бағдарлама аясында еліміздегі 200 оқу орнында өндіріс орындары мен тұрмыстық қызмет көрсету саласында ерекше сұранысқа ие 100 кәсіп бойынша маман даярлау жұмысы іске асырылмақ. Бұл кәсіптер бойынша маман даярлайтын жоғарғы оқу орындарында білім беру жүйесі толық жаңартылады. Мен өзім ауылдан шыққанмын. Менің ауылымның аты Мирка ауданынан боламын. Сол жаққа қарай барып, өзімнің осы қалада алған білімімді алдыға қарай дамытсам деген ойымдамын. Біз өзіміздің кішкентай апамның кішігірім бизнесі бар. Сол бизнесті алға қарай дамытсам деген ойымда. Осы жаңа бағдарламалармен бірге. Отандық және шетелдік саясаттанушылардың пікірінше, 2019 жылды Қазақстандағы жастар жылы деп жариялау мемлекеттің жастар саясатына немқұрайлы қарамайтынын, керісінше, жастарға жағдай жасауға байланысты шаруалардың басты назарда ұсталатынын көрсетеді. Қазақстан жастарын жан-жақты қолдау олардың жағдайын жақсартуға, мәңгілік рухани құндылықтарды бағалай білетін азамат болып қалыптасуына әсерін тигізері сөзсіз. Қазақстанда Үндістанның мәдениет күндері шеңберінде Алматыдағы Қазақстан Республикасының ұлттық кітапханасында Махатма Гандидің туғанына 150 жыл өмірі мен мұрасы атты кітап және фото көрмесінің салтанатты ашылу рәсімі өтті. Іс-шараны Үндістанның Қазақстандағы елшілігі мен Свами Вивекананда атындағы мәдени орталық бірлесіп ұйымдастырды. Биыл 150 жылдық Махатма Ганди деген ұлы тұлғаға толады, 150 жылға соған арнайы фото және кітап көрмесін ұйымдастырып жатырмыз. Тағы да сол осы күндерде біздің ұлттық кітапханада Үндістанның кинолары өтеді, фестиваль 3 күнде өтеді. Бұның бәрі мақсаты осы біздің мемлекеттің арасы қарым-қатынастары нығайту үшін. Кітап көрмесіне Үндістанның Қазақстандағы елшілігі ұсынған басылымдар, сондай-ақ ұлттық кітапхана қорынан алынған қазақ, орыс, хинди және ағылшын тілдеріндегі Махатма Ганди туралы кітаптар қойылды. Іс-шараға Алматы қаласындағы жоғарғы оқу орындарының оқытушылары мен студенттері, кітапхана қызметкерлері мен оқырмандар қатысты. Үндістанның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Прабхат Кумар тәуелсіз Қазақстан елі мен Үндістан мемлекетінің достық қарым-қатынасы, әсіресе мәдени саладағы байланысы жылдан жылға нығайып келе жатқанын айтты. Қазақстан мен Үндістан арасындағы байланыстың тамыры тереңде. Жақында ғана Алматы қаласының түбіндегі таңбалы тастан Будданың іздері, Будданың суреттері, петроглифтер табылған. Сол суреттерге қарап, біз Үндістандағы буддизм дінінің сол кездегі Қазақстан территориясы арқылы Қытайға өткенін көре аламыз. Бұл екі ел арасындағы байланыстың тамыры тереңде жатқанын көрсетеді. Махатма Гандидің 150 жылдығына орай өткен іс-шараға Алматыдағы Махатма Ганди атындағы 92-ші мамандандырылған мектеп-лицейдің шәкірттері қатысып, көрнекті қоғам қайраткерінің сөздерін ағылшын, хинди тілдерінде оқыды. Біздің 92-ші лицей Махатма Ганди атындағы болғандықтан бұл іс-шараға біз тікелей қарым-қатынасымыз бар. Яғни біздің де мектептің аясында осы Гандидің 150 жылдығын аталып өтуіне байланысты іс-шаралар өтеді. Біздің де мектепте, Құдай қаласа, осы Гандидің өмірбаяны жайлы кітапхана бұрышы ашылмақшы. Сонымен қатар біз Үнді елшілігімен тікелей қарым-қатынаста көптеген іс-шаралар жүргіземіз. Оқушыларымыз Үнді еліне барып келіп жатады, олар бізге қонақ келіп жатады. Үндістаннан келген әрбір қонақ біздің мектепке басын соқпай кетпейді. Енді ең бір үлкен іс-шаралардың бірі ол біз жылда өткізетін Ганди атындағы шахмат турнирі. Ол дәстүрге айналды біздің Алматы қаласында. Енді Құдай қаласа, биылғы жыл оны біз халықаралық деңгейге көтереміз деген ойдамыз. Ұлттық кітапхананың Ермек Тұрсынов залында Махатма Ганди туралы деректі фильм,
Болливуд заманауи режиссерлерінің көркем фильмдері көрсетілді. Алматыдағы Үндістанның мәдениеті күндері үнді тағамдары фестиваліне және қала театрларында өткен үнді фильмдерінің көрсетіліміне ұласты. Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында алматылық суретшілер Алена Веселова мен Надежда Бесединаның бірлескен көрмесі ашылды. Олар көркем сурет өнері жанындағы жаңа бағыт, сандық және дигиталды графика жанрындағы туындыларын көрермен назарына ұсынды. Компьютерная графика, по-другому её называют. Қазір бізде компьютерлік графика жанрындағы көркем сурет туындыларын безендіру сипатындағы жеңіл-желпі дүние санайтын көзқарас басым. Фотография пайда болған кезде де осылай болған. 100 жыл бойы бағаланбай келген фотосурет өнері уақыт өте келе мойындалды. Екі суретші де өмірдің ыстық суығын көрген, өнердің талай белесіне шығып, көптеген шығармаларды дүниеге әкелген кәсіби тәжірибесі мол жандар. Әйтсе де мұндай кең ауқымды көрмені екеуі де алғаш рет өткізіп отыр. Единое во множестве имен. Надежда Беседина өз экспозициясын осылай атапты. Оның мамандығы сәулетші. 90-шы жылдардың соңында Надежда Беседина суретші аниматор ретінде бағын сынап көрді. Отандық мультхикаялары, жарнамалық роликтер мен музыкалық клиптер шығаруға атсалысты. Көрмеге қойған картиналарым жан сезімімді қозғаған жайлардың әсерімен өмірге келген шығармалар дейді ол. Сүйікті ақыны Марина Цветаеваның өлеңдерден жасалған иллюстрациялары, таныстарының және белгілі тұлғалардың портреттері, автопортреттер және басқа да жұмыстар суретшінің жан сырын бейнелейтін туындылар. Қазір тек компьютермен ғана жұмыс істеп жүрмін. Әйтсе де бұған дейінгі жұмыстарым әртүрлі бағытта болды. Сурет салуда да әркімнің қалыптасқан машығы мен дағдысы болады. Компьютермен сурет салу қиын деп айта алмаймын, бірақ жеңіл де емес. Сондай-ақ ақ қағаз бетіне қолмен сурет салатында әдетім бар. Мұндайда векторлы графика сызықтарын пайдаланып, сурет салу дағдыларын қалыптастырасың. Әркім әртүрлі. Өмірде қалыптасқан машық дағдыларына қарай, бір суретшілер қарындашпен, екіншілері қаламұшпен, ал енді біреулері қылқаламмен жұмыс дегенді ұнатады. Көрмеге 2012 жылдан бүгінгі күнге дейінгі жұмыстарым қойылды. Көрермен назарына ұсынатын шығармаларымды өзім іріктедім. Алена Веселова картиналары негізінен философиялық ойға құрылады. Көрмеге қойылған туындыларына суретші векторлар деп ат қойды. Қоршаған әлемді бейнелегенде ұшқыр қиялға ерік беретін суретші картиналары ертегі әлемдей әсем және ерекше. Табиғатының өмірге құштар Алена Веселованың графикалық жұмыстарынан жарық әлемге ғашық жанның ішкі қуаты сезіліп тұрады. Осы бағыттағы шығармашылық жұмыс өзіндік ой-пікірімді, көзқарасымды жеткізуге айрықша серпін берді дейді суретші. Ол сурет салуда Қазақ СССР геология министрлігінің тәжірибелік әдістемелік экспедициясында, кейін Қазақстан Республикасы Ұлттық ғылым академиясының ғарыштық зерттеу институтында қызмет істеп жүргенде бастапты. Ғарыштық зерттеу институтында қызмет істеп жүргенде, Іле алқабындағы артезиан алабын математикалық модульдеу жұмысына қатыстым. Сонымен қатар Агни Алатау газетіне мақалалар жазып суреттерімді шығардым. Вечерняя Алматы басылымында жарияланған әңгімелерімді де суреттермен безендіріп отырдым. Бағыма қарай менің жұмыстарым сол кезде Стикс жарнама агенттігінің жетекшісі Мария Келбергтің назарына ілікті. Ол менен сынақ алып, сурет салуға тапсырма берді. Осы сынақтан ойдағыдай өткен соң, жарнама агенттігінде кіші ғылыми қызметкер болып жұмыс істеп жүрген мені суретші етіп алды. Суретшілік өмірбаяным осылай басталды. Алена Веселова мен Надежда Бесединаның дигиталдық графика көрмесі ақпанның соңына дейін жалғасады. Біз қазақстандықтар дәмді тағам жегенді. Үйге келген қонақтарға аста төк дастархан жасап, құрмет көрсеткенді ұнатамыз. Қазақтың ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан дәстүрлі қонақжайлығы ұлттық болмысымызды аяқтайтын бір белгі іспетті. Отбасымыздың берекесі әйелдер қашанда аспаздық шеберлігімен жақын жуықтарын, достарын таңғалдыруға тырысады.
сондай-ақ жақындарына ерекше тағамнан дәм татқызуды қалайды. Бұл орайда оларға ұлттық асхана аталатын айдарымыз көмектесері сөзсіз. Сіз тек тамақ әзірдеудің ерекше әдіс тәсілдерін жазып үлгерсеңіз болғаны. Самса өзбек халқының ұлттық тағамдарының бірі. Самса қатпарлы қамырдан да, ашытқан қамырдан да жасалады. Бүгін Алматы қаласындағы аспаздардың бірі Айбек Абдурахимов самсаны қалай пісіруге болатынын көрсетеді. Сейчас будем самса слоёная самса. Қазір біз қатпарлы өзбек самсасын дайындаймыз. Ол үшін ет, құйрық май, пияз, қара бұрыш, ұн, сұйық май және бір жұмыртқа керек. Үлкен ыдысқа жылы су құйып, оған тұз, жұмыртқа, май салып, жақсылап араластыру керек. Сосын оған ұн қосып, қолға жабыспайтындай етіп, қамыр илеу керек. Тесто у нас почти готово. Міне біздің қамырымыз дайын. Енді мұны 25 минут жылы жерге қойып қою керек. Қамыр дайын болғанша, біз самсаның ішіне салатын қоспа дайындаймыз. Сыр етіне құйрық май, пияз қосып, тұз, бұрыш сеуіп, дәмін келтіру керек. Сосын қамыр жаямыз. Жабысып қалмас үшін жайманың бетіне ұн себіледі. Жайылған қамырдың үстіне алдын ала ерітіп, суытып қойған май жағылады. Сосын жайманы төменнен бастап орап, 30 минуттай тоңазытқышқа қою керек. Содан кейін қатпарлы қамырды бірнеше бөлікке бөліп, әр қайсын дөңгелектеп жаямыз. Қамырды ортасынан шетіне қарай жаямыз. Әр бөлшектің салмағы 60 грамм болуы тиіс дейді Айбек Абдурахимов. Қамырды жайып болдық. Енді ортасына қоспаны салып, үш бұрыштап бүгеміз. Самсаның бекіткен жағы төмен қаратылып, арнайы ыдысқа салынады. Оның үстіне жұмыртқа сарысы жағылып, қара бұрыш себіледі. Самсу ставим печь. Енді пешке қоямыз. Все. Самса 20 минуттан кейін дайын болады. Прошло 20 минут. Міне 20 минут өтті. Қандай болды екен қарап көрейік. Самса готова. Самса дайын. Ас болсын. Міне, жарты сағат тез өте шықты. Алдағы уақытта да тартымды бағдарламалар ұсынып, көңілдеріңізден шығуға тырысамыз. Егер қызықты тақырыптарыңыз болса, хат жазып, телефон шалып хабарласыңыз. Немесе редакциямызға келіңіз. Қуана қарсы аламыз. Бір аптадан кейін дәл осы уақытта Қазақстан ұлттық арнасында жүздескенше.